Достар, мен деген шашымды жуып алдым, енді кептіремін. Көбісі негізі: «Сен шашыңды фенмен кептіресің ба?» – дейді. Жоқ, мен шашымды фенмен емес, табиғи қылып кептіремін, потому что фенмен кептірсем, что андай біртүрлі да, и потом маған ұнамайды. Мына шашымды осылай кептіремін. Достар, мынау менің деген завтрагым. Короче, мынаның үстіне қазір мына майды жағамын, мына су, жылы су. Достар, мен қазіргі уақытта боянып жатырмын. Негізі мен көп бояна бермеймін, мектепке барар кезде әсіресе. Достар, мен осылай боянып алдым. Осы жолы қатты боянған жоқпын. Вообще қасымды дым бояған жоқпын, просто қасымды көтеріп қойдым. Вот, сабақ киімді киіп алдым осындай болып. Енді уақыт күтіп отырмын. Негізі ерте келіп алдым, себебі мен қазір киномды қарап отырмын. Короче, сабақтамыз. Ой, екінші сабақ. Короче, достар, мен деген қарным ашып кетті, бірдеңе пісірейін деп жатырмын, қазір көресіңдер. Достар, короче, мынау жартысы, жаңа үйдегілердің бәрі талпақ жеп тастады, мынау болса жартысы қалды, осындай болып пісті. Короче, негізі басына түсірейін деп жатқанда, уже бәрі жейін деп отыр ғой. Всем привет, достар! Мен деген домбыра ойнап отырмын. Сағат деген сегізден жиырма екі кетті. Достар, мен үйге келдім. Енді туған күнге боянайын деп жатырмын. Короче, туған күнге боянып барамыз ғой. Енді әсіресе туған күнді бізде деген тәттімдер жасайын деп жатыр, яғни қазіргі арысы жасайын деп жатыр. Соған қазір кірпік жабыстырып, күшті болып боянып баратын боламыз. Достар, мен осылай боянып алдым. Енді қазір уақыт күтіп отырмын, и уақыт болғанда уже киініп шығып бастаймын. Негізінде әлі ерте, просто мен видео түсіру үшін ерте боянып алдым. Қазір образ таңдап, сонымен шығамын. Достар, мынау менің моя look of the day. Келмей жатыр, бір өзім тұрмын. Мой образ. Достар, біз деген келдік. Неге, аты не еді, аты мынаның туған күні ғой, өтіп кеткен. Вот, келдік. Кім кіреді екен, достар? Вот, дастархан уже бітіп қапты еще. Достар, біз деген андай жасайын деп жатыр, ана красный етер, желтый етер деген. Бізде өлім тілеуші мынау, ал мынау өлімге себепкер. Қылыш, перевод, перевод. Окей. Давай, быстрый. Шырш көз. Там меня Трамп. Мына жақта жалғыз мен қалдым, қалғандары ана жақта фотоға түсіп жатыр. Достар, мен үйде жалғыз болғаннан кейін үйдің полный уборкалеп тастадым. Мына есікті, короче, тұзды сумен жудым, мына артын да, алдын да тұзды сумен жудым. Короче, осындай болып қалды таза. Сосын подъезді де жудым. Вот, күшті болып тұр. Достар, осымен влог аяқталды. Менімен бірге соңына дейін болғандарыңызға рахмет. Всем пока!